Ерте-ертеде ешкімнен қорықпайтын қарақшы Семсер өмір сүріпті. Сәлем, балақайлар! Сендермен мен қарақшы Семсер. Түсінбедім, мына жер неге қорқынышты? О, енді дұрыс. Бүгін менің сиқырлы компасым қай мекенге жеткізер екен? Бәріміз бірге сиқырлы сөз Семсер деп айтайық. Семсер. Вау! Эй! Сәлем, менің кішкентай ғана қарақшы достарым! Біз бүгін менің сиқырлы компасым бізді қай мекенге алып келгені сіздерге қызық шығар. Маған өте қызық болып тұр. Оны мен сіздерге алдымен көрсету үшін өзім де көріп алуым керек қой, а? Онда бірге көрейік. Қарақшы Семсердің қарақшы достары, қалдарымыз жақсы болып, көңіл күйіміз көтеріңкі болып, бүгінгі бағдарламамызды бастаймыз. Кеттік, мені ертіңдер. Біз қандай жерге тап болдық? Иә, бұл қызықтар мекені ғой. Қызықтар мекенінде бәрі де болады. Қазір ары қарай ішке кіріп көрейік. О, мәссаған! Мынау не? Қандай қызық! Жарайды, бұны қой. Қазір сіздермен бірге біз ауырады екен. Жарайды, құрметті балалар, біз қазір қандай түстер бар екенін, әлемде қандай түстер жаулайды екенін бірге тамашалайтын боламыз. Яғни енді түс деген кезде былай дейтін түс емес. Біз міне, жүріңдер, жүр бері қарай. Міне, мынандай түрлі түстерді табатын боламыз. Дайынсыздар ма? Келіңіздер. Хоп! Мұнда түстер өте көп екен. Бірақ біз қазір осы жерден бір түсті таңдайық. Міне. Мә, саған. Мынау қандай түс? Қалай ойлайсыздар? Бұл түс таптым. Сары. А, жоқ. Бұл сары емес қой. Бұл бізде қызыл түс. Я, қызыл. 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 Қызыл түсті біз қазір қызылдың үстіне қоямыз. Міне, бірінші түс табылды. Бір, ол қызыл. Ары қарай жалғастырамыз. Та-та-та, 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 та-та-та. Міне. Вау. Мынау қандай түс болуы мүмкін? Бұл қызыл емес. Я, қызыл түсті таптық. Бұл қазір менің ойымша күннің түсі ғой. Сары. Сары түс. Екінші түс ол сары. Сары, сары, сары. Сары түс таптық, балалар. Сары түсті жаттап алыңдар, иә? Міне, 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 міне. Кеттік. Біз сары түсті қазір сары түстің үстіне қоямыз. Бір, екі. Бір, екі. Қызыл, сары. Екі түсті таптық. Енді қалған түстерді қазір қызықтар мекенінің басқа жерінен іздейтін боламыз. Жарай ма? Жүріңдер. Уу! Қандай күшті! Мәссаған! Мәссаған! Қандай қызық, иә? Балалар, қараңдаршы. Мына жерде түстер өте көп екен. Бұл түстерді қазір біз бәріміз бірге табатын боламыз, иә? Қазір, қазір. Балалар, мына түс біз жаңа ғана тапқан түс қой, иә? Бұл қандай түс еді? Дұрыс, қызыл түс. Бұл бізде бірінші түс болатын. Ал екінші түсіміз ол, хоп, сары. Иә, сары, қызыл, бір, екі. Ал үшінші түсті қазір табатын боламыз. Ол түс бізде жасыл. Жасыл түс. Жаттап алыңыздар. Қызыл, сары, жасыл. Жасыл түсті мында қазір қоямыз. Санаймыз. 1, 2, 3. 3 түс табылды. Енді төртінші түсті табайық. Қазір төртінші түсті мына жерде табу керек. Бұл жерде түстер өте көп. Бірақ ең маңызды түстерді жаттауымыз керек қой. Солай емес пе, балалар? Қазір бізде қызыл бар, сары бар, жасыл бар. Қандай түс керек бізге? Міне, қараңыздар. Міне, міне. О, қандай түс? Ойланыңызшы. Бұл қызыл емес, сары емес, жасыл емес. А, көк! Иә, көк түс табылды. Төртінші түс көк. Міне, қоямыз. 4 түс табылды бізде. Қызыл, жасыл, сары, көк. 4 түс. 1, 2, 3, 4. Ап! Күшті, күшті. Біз түстердің бәрін таптық. Енді ары қарай бізге тек қана тойлау қалды. Тойлау дегенде енді сіздер мен қазір билегім келіп тұр. Мен билеуге дайынсыздар ма? Қазір сіз Семсер қарақшының биін менімен бірге билейтін боласыздар. Дайынсыздар ма? Мен дайынмын. Ендеше кеттік. Сендермен көңілді биімді бастаймын. Аятты денеңді қолыңды қимылдап менімен тоқтамай биле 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 биле. 2, 3, 4. Семсермен бірге биле. Биле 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 биле. Отырамыз тұрамыз, тоқтамаймыз билейміз. Өзіңе сен тоқтама, сен күштісің, мықтысың. Көңіліңді көтеріп, күш қуатпен бөлісіп, жан жағыңды қуантып, бәрін өзі қолдашы. Биле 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 билеші. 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 Биле. Құрметті қарақшы Семсер көрген балалар, сіздерге көп-көп рахмет. Мен сіздерді жақсы көремін. Сау болыңыздар. Айтпақшы, лайк қоюды ұмытпаңыздар.